Жезқазған тұрғындарын ауызсумен қамту мәселесі бір жарым жылда шешілу керек. Қарағанды облысына жұмыс сапарымен барған президент Қасым-Жомарт Тоқаев үкімет пен облыс басшылығына осындай тапсырма берді. Сондай-ақ Жәйрем Тау-кен байыту комбинаты жанынан салынған жаңа фабриканың ашылу сәтіне куә болып, Жошы-хан кесенесі маңында бой көтерген кешенді аралап көрді. Мемлекет басшысының Қарағанды облысына сапарынан Әлбин Әшімнің репортажы. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, разрешите произвести символический запуск фабрики и нажать стартовую кнопку. Да, разрешаем. Пожалуйста. Жәйремдегі жаңа фабрика телегөпір режимінде іске қосылды. Қорғасын мырыш өңдейтін еліміздегі ең ірі кәсіпорын болмақ. Фабрикада 400 адамдай жұмыс істейді. Құрылысына 190 миллиард теңге жұмсалған. Оның 33-ін Қазақстан Даму Банкі несие ретінде бөлсе, қалған шығынды Қазцинк өз мойнына алған. Бұл қуаттылығы 5 миллион тонна болатын қорғаныс мырыш кендерінің өңдейтін автоматтарылған байыту фабрикасы. Жәйремдегі завод толық өндірістік қуатына қосылған соң отандық нарықтың қажеттілігін қанағаттандырады. Ал Қазақмыс компаниясының өкілдері мен президент өңірдің өзекті түйткілдерін талқылады. Өйткені бұл кәсіпорын аймақтың негізгі әлеуметтік серіктесіне айналған. Жезқазғандықтар ауыз суға зәру. Кеңгір қоймасындағы су нашар, ал суды Үйтас-Айдос жерасты қоры арқылы жеткізу үшін желілерді қайта жаңғыртып, оған Қожамсейіт жерасты суын қосу керек. Қазақмыс жобаны жүзеге асыру үшін үкіметтен көмек сұрап отыр. Это серьезнейшая социальная проблема. Бұл үлкен әлеуметтік проблема. Жолдауда да айттым. Қазір үкіметке осы мәселе бойынша тапсырма бердім. Облыс әкімімен де талқыладық. Үкімет пен әкімдік бірлесіп, ең көбі бір жарым жыл ішінде осы мәселені шешуі тиіс. Азаматтарымызды ауыз сумен қамту міндетіміз. Сондықтан бұл мәселенің шешілуімен жұмыс барысын өзім қатаң қадағалаймын. Азық-түлік бағасы да сөз болды. Я, қымбатшылық күл әлемді қыспақ қалды. Дегенмен Қазақстандағы баға саясатына экономикалық құрылыммен жүйе кері әсер еткен. Мұны президенттің өзі мойындап отыр. Ел қазынасынан ауыл шаруашылығына субсидия бөлініп жатыр, ал азық-түліктің басым бөлігі сыртқа кетеді. Где-то мы разбаловали людей, где-то упустили из виду факты коррупции. Но этой проблемой нам нужно очень серьезно заниматься. Кездесуде білім беру, педагогтарды дайындау бойынша мәселелер де көтерілді. Білім демекші жиын Үркен мектебінде өтті. 900 орынға шақталған білім ордасының жаңа ғимараты былтыр салынып біткен. Мектеп-интернат негізгі бағдарламадан бөлек жаратылыстану және математикалық бағыт бойынша салалық білім береді. 4 спорт секциясымен 6 үйірме ашылған. Мектепте ұлы Абайдың пәлсапасына да үлкен мән беріледі. Абай атамыздың толық деген ұғым бар. Мысалы, осы толық адамға Абай атамыздың 17-ші қара сөзі сәйкес келеді. Себебі Абай атамыздың 17-ші қара сөзінде ақыл, қайрат, жүрек туралы қасиеттер айтылған. Егер адам бойында осы жақсы қасиеттер болса, ол толық адам деп аталады. Білім деген қазіргі ауылы төкпелі заманда ең күшті, ең тиімді құрал болып табылады. Білімді болсаң, барлық қиындықтарды еңсересіз міндетті түрде. Сондықтан біздің мемлекетіміздің үлгілі, лайықты, абыройлы азаматтар болыңдар. Еліміздің болашағы сендердің қолында. Президент педагогтермен де тілдесті. Мемлекет басшысы күнде келе бермейді. Сондықтан жас ұстаз көңілі мен пейілін жеткізуге асықты. Өзіңіздің қолдауыңыздың педагог мәртебе сұрау заңдалынды ғой 19 жылы міне содан бері мұғалімдер қоғамда өзінің орнын алып тастырды. Жалақылары көбейді біріншіден. Екінші кезекте мынау өзіне тән емес жұмыстардан арылды, қағаз басшылықтан арылды. Міне сол үшін сізге барлық мұғалімнің атынан алғыс айтқым келеді шын жүректен. Мен өзім ақынмын, кітап шығарамын. Көріп тұрмын. Жұмысым табысты болсын. Рахмет. Үркеннің өзгешелігі осы өлкетану сыныбы. Мұнда балалар Ұлытау өңірі мен Сарыарқаның тарихы, қасиетті орындары туралы оқиды. Өзіңіз білесіз, Ұлытау өлкесі аңыз әңгімеге бай өлке. Міне, балалар бұл кітаптан теориялық білім алып қана қоймайды, практикалық та білім алады. Ол қалай дейсіз бе? Ол жазғы маусымда балалар ата-аналарымен және жақындарымен саяхатқа шығады. Міне, сол уақыттарда өздері арнайы видео я болмаса жоба әзірлеп келеді. Мен осы жылы отбасымен Ұлытау өңіріне саяхатқа шықтым. Өткен оқу жылында осы кабинетте Ұлытау өңірінің киелі жерлеріне онлайн экскурсия жасаған едік. Бұл тақырып маған өте қатты ұнаған соң мен Ұлытауға барып көруім қажет деп шештім. Сапар кезінде мен арнайы фотолар дайындап видео әзірледім. Ендеше сол видеомды назарларыңызға ұсынамын. Барша қысқа белгілі, яғни әмір темір
Я Сарыарқа даласы кезінде саяси оқиғалардың алқабы Алтын Орданың кіндігі болды. Саяхаттауға тұрарлық кесенелер, қасиетті мекендер көп ақ. Жезқазған маңайында басты 8 тарихи мәдени ескерткіш бар, солардың ішінде Жошы хан кесенесінің орны ерек. Осы қасиетті мекенге тәу етіп келгендерге қолайлы болу үшін алып кешен салынды. Оның аумағы 2500 шаршы метр. Мұнда қонақтар үшін қонағы асхана қарастырылған, ал жаздығыны киіз үйлер көптеп тігіліп, қонақтар осында тыныстап түнейе алады. Олар туған Ұлытау ауданына келгендер сапарын алдымен осы кешеннен бастайды деген жоспар бар. Сондықтан орталықтағы жәдігерлер мен көрме қазақ хандығы мен ұлттық құндылықтарға арналған. Жоба жетекшілері орталықты Сарыарқаның цифрлық алқабы деп атап кеткен. Өйткені көрменің әр бұрышында кеше мен бүгін ұтымды ұштастырылған. Жәдігердің өзі тұрады және бетінде арнайы анимациямен, текстпен, сөзбен жаңағы осы жәдігер жайлы ақпараттарды білуге болады. Неге бол үшін? Себебі бұл жерде экскурсия, арна экскурсияның жүргізудің қажеті жоқ. Қонақтар өздері келіп, жәдігерлермен өздері танысуға мүмкіндік алады. Балалар ойнап отырып, тарихпен таныса алады. Осы өңірдегі кесенелердің кескінінен пазл жинап, салт-дәстүрімізбен ұлттық аспаптар жайлы роликтер көре алады. Ал болған ана бейнесі кішіні де, үлкенді де таңғалдырары анық. Болған ана түрлі деректерде Жошы ханның қызы не келіні деп беріледі. Қорымы 2 жыл бұрын зерттеле бастап, ішінен шыққан алтын кесе қалпына келтірілді. Өзге жәдігерлер арқасында гиперреализм техникасымен болған ананың бейнесі жасалып шықты. Бұл әдіс елімізде тұңғыш рет қолданылған. Кешен салу жөнінде әңгіме осыдан 2 жыл бұрын көтерілген. Қасым Жомарт Тоқаев Ұлытауға сапарында Шыңғыс хан тұлғасын туризмді дамыту үшін тиімді пайдалануды тапсырған еді. Өйткені ұлы ханның үлкен ұлы Жошының мазары қазақ жерінде екенін көпшілік біле бермейді. Кесенеге апарар жол бойында Жошы ханға ескерткіш орнатылған. Тұғырымен қосалғанда жалпы биіктігі 5 метр, салмағы 4,5 тонна таза қоладан құйылған. Ал жанындағы хан шатырда қонақтар тыныстап қана қоймайды, тарихқа да қанық болады. Ел арасында тарап кеткен әйгілі аңыз сипатталады. Ақсақ құлан шабуылынан мерт болған Жошы ханның өлімін домбырасымен жеткізген абыз ақсақал кетбұға күйшінің бейнесі. Көне оқиға жаңаша тәсілмен жеткізіледі. Мына таққа отырған кезде сенсор арқылы сол ақсақ құлан Жошы хан күйі ойнатылады. Алтын Орда негізін қалаған Жошы ханның есімін Ұлықтау арқылы Ұлытауды халықаралық деңгейдегі этнографиялық туризм орталығына айналдыру көзделген. Кешен салынғанша жыл сайын 20 мың адам зиярат етсе, енді бұл сан 2-3 есе өседі деген үміт бар. Альбина Шым, Мақсат Тастембеков, Асылбек Құспанов, Президент Телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы Қарағанды облысынан.